Şarmanın jelisi boyunca bastı keyipker Almanın boyunda elde bir mülgügen kopuya talsım küşterdin kaqtıqsın görüge boladı. Bol obrazdı jastarın Ayajan Tasbolatova somdadı. Rol өте сондай ауыр, қиын, азапты рөл деп айтсақ болады. Өйткені жалғыздықты, өмірдің қиындығын көрген сондай бір образ болып тұр. Осы образды шығару кішкене қиындау болды, шыны керек. Өйткені шынымен де бастан кешіп көрмегесін бұл рөлге толықтай сіңіп кету, кіріп кету қиын болды. Бірақ дегенмен де біз бұл образды барынша қолдан келгенше әдемі түрде халыққа жеткізуге тырыстық. Bir tulganın boyunda kasarsıkan karsı iki güş, on kol men sol koldun arpalısı. Mının bari körermenin köngülüne oy salar anıq. Kanday kıyındık bolsa da, bärine tözüge, adam balasının ömürge degen kulşunusunu arttıruğa jeteleytin koyulum. Koğamımızda anday adamlar var, которые ömürü bari jaksı bolğan men, ömür sürgüsü gelmeydi. Şaşadım bärinen, bunun bärine ne istedim de, ең анда қарапайым нәрседен шашап кететін сәттер болады. Неге біз өмірге не айтамыз андай? Налаймыз өмірге. Өзіміз сынып қаламыз да ертерек. Оты сынбау керек деп ойлаймын өмірде. Жалпы көрерменге айтып жеткізгім келген сол. Жас дарындар, бұл қойылымды көрерменге жеткізу жолында 2,5 айға жуық дайындалған. Ал жалпы театр ұжымы осы уақытқа дейін 20-ға тарта шығарманы сахналады. Бүгінгі он қол драмасын көруге келген көрерменнің жүрегін селт еткізгені анық. Спектакльде жанағы жалғыздықта қалған адам мойымай сондай бір түнепте қалған адамға жаңа күш беретіндей сондай бір үлкен бір сабақ алдық деп ойлаймын. Жалғыздық театрында яғни бізбен жасты балалар болғаннан кейін өте қатты сүйсініп сондай әсерде қарадым да. Өте ұнады. Өйткені олар көрермендерге үлкен ой салды. Айта кетейік, алдағы уақытта студенттік театр ұжымы он қол қойылым мен облыстың аудандарына жол тартпақ. Абзал Жұмабек, Медет Қайыркенов, Берік Манап, Көкше, Ақпарат.